Мен Хабаровскідегі дәрі-дәрмек шығаратын зауытта бас технолог болып жұмыс істеймін. 5 ай бұрын біздің кәсіпорынның басшылығы өндірісті дамыту жоспарына жаңа өнім, ұнтақ тұмауы мен суыққа қарсы дәрі-дәрмек шығаруды енгізді. Процесті ұйымдастыру үшін жабдықты сатып алып, өнімді сертификаттау үшін құжаттар алу қажет болды. Дәрі-дәрмектерді сертификаты органдарының талаптарына сәйкес біз өнімнің тәжірибелі партиясын шығаруға және суық тігу мен тұмауға қарсы ұнтаққа зертханалық зерттеулер жүргізуге міндетіміз. Фармацевтикалық өндірісте шикізат пен дағын дәрі-дәрмектердің сапасын бақылау маңызды. Ол үшін аналитикалық жабдық қажет, оны ұнтақты орау үшін сатып алу туралы шешім қабылданды. Бізде ұнтақты орау алаңында борғылдағы ұнтақ фармацевтикалық және биологиялық өнімдерді араластыру үшін қолданылатын ұнтақтар мен түйіршіктерді араластыруға арналған жабдық болған жоқ. Басқа зауыттың әріптесі маған 5-ші тәрізді араластырғышты сатып алуды ұсынды. Оның дизайны ұнтақты араластырған кезде өлі аймақтарды болдырмауға мүмкіндік берді. Маған үлкен машина қажет емес екенін түсіндім. Тәжірибелі партнерлерге арналған 5 миксерді сатып алу жеткілікті болды. Жүктеу көлемі 5 литр. Бірінші топтағы жеткізушіге жабдықтың отырып, біз бірлесіп жұмыс жасаған көп. Біздің ұсынылған техниканың сапасы мен жұмысы бізді қанағаттандырды, және біз осы өндірушіні қарастыруға шешім қабылдадық. Мен науқан телефонын сату бөлімінен білдім, және менеджермен балансқа шықтым. Менімен сөйлескен маман мұнда жабдық жоқ екенін айтты, және басқа нұсқаны ұсынды. Мен ұсынылған құрылғыны мұқият зерттедім, бірақ оның өнімділігі 20 литрден асады. Мен ұсынылған нұсқадан бас тартып, басқасын ізде бастадым. Мен берік материалдан қызметкер үшін ең тігінді қауіпсіз құрылғыны іздедім. Машина жалпы өлшемі бойынша ықшам және техникалық қызмет көрсету үшін түсінікті болуы керек. Мен қажеті жабдықты бірден табатыныма сенімді 5-ші тәрізді араластырғышты іздедім. Мен Еуропа мен Қытайдағы машина өндірушілерін көруге, салыстыруға шешім қабылдадым. Мен интернет арқылы іздедім. Аумақтық белгісі, жеткізу мерзімі, баға санаты бойынша таңдалды. Сапалы еуропалық өндірушілердің ішінен мен жақсы машиналарды ұсынған, бірақ кедендік рәсімдеу процедурасынан өтпеген өте жоғары бағаны сұраған 3 компанияны таптым. Мен басшылық қымбат болғандықтан таңдалған опцияларды мақұлдамайтынын және қатты іздеуге жіберетінін түсіндім. Содан кейін мен Қытай өндірушілерінен ұнтақтар мен түйіршіктерді араластыруға арналған автоматты жабдықты іздедім. Мұнда көптеген нұсқалар болды. Мен оларға электрондық хат жібердім. Онда мен Қытайдағы 5 жабдық компаниясында қанда машинаны таңдау ретінде қарастыратынымды көрсеттім. Алайда маған тек екеуі жауап берді. Бір компания мұнда жабдық тек 5 алдан кейін шығарылатынын, ал екіншісі Қытай тілінде жауап жіберетінін айтты. 5 айлық мерзім мені 3 есеге артырмады. Тым ұзақ, ал біздің қызметкерлеріміздің ешқайсысы Қытай тіліне ие емес. Мен аудармашыға уақыт пен ақша жұмсамағым келмеді. Сондықтан машинаны Қытай өндірушісінен сатып алудан бас тарту туралы шешім қабылданды. Мен 5-ші тәрізді араластырғышты табу мәселесін өз бетімше шеше алмайтынымды түсіндім, және делдал маманға хабарласуды шештім. Маған қандай машина керек екенін елестеттім, сондықтан мен тек компанияның сенімділігіне назар аудардым. Интернетте мен бірнеше делдалдарды таңдадым, біреуі Қытайдан, екі менеджер ресейден. Таңдау мен жүзеге асырды қарап отырып, сат компаниялар, фармацевтикалық жабдықтарды жеткізу нарығында жұмыс істеу ұзақтығы, клиенттердің оң пікірлері және бағалардың өзектілігі үлкен маңызға ие болды. Алдымен мен қытайлық делдалға қоңырау шалдым, оның ұсынылған көлік бағасы басқалардан төмен болды. Маған менеджер жауап берді. Ол бағаға кедендік рәсімдеу, жабдықты жеткізу және монтаждау кірмейтінін айтты. Тапсырыстың жалпы сомасы салтта көрсетілгеннен әлдеқайда көп болды. Ол мені емес, әлем. Содан кейін мен бір ресейлік компанияның салтын мұқият зерттедім, бағаларды, жеткізу шарттарын қарап шықтым, бірақ бұл компания Қытайдан ағақ кілімін ыдыс ағақ жеткізумен де айналысатыны туралы ескертті. Мен белгілі бір уақытта маған 5-ші тәрізді араластырғышты қолатынына сенімді болатын маман тапқым келді. Мен ресейлік делдалдар арасында соңғы нұсқаны көруді шештім. Мен алдын ала ресейдің кәсіпкерлер базасындағы компанияны қызмет кезеңінде сот талқылауының бар жоғын тексердім. Аталмыш тізімдерде бұл фирма емес фигуриравала.
Маған компаниямның саты ұнады. Заманауы, құрылымдалған, көптеген белгілер. Менеджерге қоңырау шалып, қажеті жабдықтар туралы жақсы кеңес алдым. Маман маған машинаның мүмкіндіктері туралы айтып берді. Бейнені электрондық поштаға жіберді. Өткен клиенттердің тәжірибесін келтірді. Маған оның іскерлік және кәсібік көзқарасы ұнады. Жеткізу шарттары мен бағасы мені қанағаттандырды, және бір аптадан кейін біз 5-ші тәрізді араластырғышты жеткізуге келісім жасадық. Машина регламенттік мерзімде қойылды. Бұл ықшам, үнемді және басқаруға оңай болды. Біз осы компанияның маманы ұсынған және жеткізген ұнтақтар мен түйіршіктерді араластыруға арналған автоматты жабдыққа риза болдық. Біздің көптеген таныстарымыз бар екенін білу өте жақсы болды. Тәжірибе көрсеткенде, сен өз күшіңе қаншалықты сенімді болсаң да, маманың кеңесі қойылған міндетті шешуді жеделдетеді. Және өзіне пайдалы жұмсауға болатын уақытты босатады.